بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب أن يرى أثر نعمته على عبده. رواه الترمذي. السلام عليكم قرمت مسلمان باورلار أرداخ تغاين. İmam Tirmizi'den gelgen hadiste Allah yerişi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bılay deydi. Rasında Allah Teala özünün nimetinin belgisin kulunun üstünden körgende ınatadı deydi. Bul hadiste jalpı Allah Teala'nın yani pendesine bergen nimetinin eğer bay bolsun bolsa sol kiygen kiyimin dürüstap кину керек екендігін тілге тиек етеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сүннеті бойынша пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзіне жарасымды тар емес, тым кең емес, өзіне жарасымды киім киетін еді дейді сахабалар. Демек, әрбір мұсылман баласы әйел кісіге киімді тырысып тұрған киім кию қалай дұрыс болмаса, жалпы ер кісілерге де өзіне тым тырысып тұрған тар киімді кию шариғатымызда дұрыс емес. Сонымен қоса, назарды өзіне қарату үшін тым жаңағы жалтырақ нәрсені кию де дұрыс емес. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадисінде айтады: кімде кім назарын өзінде қарату үшін киім киетін болса, сол киімді шешкенге дейін Алла Тағала рахым назарын салмайды дейді. Құрметті бауырлар, демек, шариғатымызда, ислам дінінде әрбір адамның өзіне киімді кию үлгісі бар. Мұсылман кісі бай болатын болса, Алла Тағаланың берген нығметін көрсету үшін өзіне жарасымды киім киген абзал. Егер кедей кісі болатын болса, сол киімін жуып, таза және жарасымды кигені абзалырақ. Алла Тағала баршамызды өзіне лайықты құл, пайғамбарымызға лайықты үмбет болуды нәсіп етсін. Ахыр дауана, әлхамдулиллях.